Отандық бизнесмендерге қалай көмектесе аламыз? Мұның жай жапсарын Алматы қаласы кәсіпкерлер палатасында жақсы біледі. Армысыздар, эфирде компания жаңалықтары, алдымен тақырыптарға қысқаша шолу. Қызылорда облысы үшін 8 жоба. Петропавл қаласында жаңа жылу магистралінің құрылысы жүріп жатыр. Бизнес ашқыңыз келді, алайда неден бастау керектігін білмейсіз бе? Әлде сіз кедергілерге тап болдыңыз ба? Олай болса, сіз үшін жаңа мүмкіндік ашылды. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтарында бизнес өкілдеріне арналған ашық есік күні өткізілді. Шара барысында мекеме немен айналысатыны жайлы және не үшін құрылғаны туралы ақпарат таратылды. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары халыққа қызмет көрсету орталықтары сияқты жұмыс атқарады. Шағын және орта бизнес өкілдері мұнда күнделікті келіп, кез келген кеңесті тегін алуға мүмкіндіктері бар. Бұл 14 бағыт бойынша көрсетілетін кең қызмет түрлері. Әрі дамыған компанияның басшылары үшін де және бизнесін енді бастағысы келген жас кәсіпкерлерге де арналған кеңестер бар. Біз стратегия мен жоспарлауды әзірлеу, адамдармен жұмысты ұйымдастыру тәсілін үйретеміз. Жаңа жобаларды қалай жасау керек? Себебі әр мекеменің қызметі жобалық және іс жүзіндегі қызметтен тұрады. Іс жүзіндегі ол күнделікті жұмыс. Ал жобалық егер компания өзінің қызметінде өзгеріс жасағысы келсе, соны айтады. Мысалы, сату көлемін ұлғайтқысы келеді, басқа да өзгерістер жасауды қалайды. Бәлкім, қандай да бір технологиялық революция жасағысы келер. Осы кезде ол жобалау басқару ережелері бойынша жұмыс істеуі тиіс. Басқаша айтқанда, осы тәріздес орталықтарда білімді кеңесшінің арқасында бизнеске қатысты кез келген ақпаратты ала аласыз. Алматы қаласында осындай орталықтар бар жоғы жұмыс дегендеріне 3 ай болды. Соның өзінде 70-ке тарта кәсіпкерге 300-ге жуық қызмет көрсетілген. Алайда олар осы көрсеткішпен тоқтап қалмайды. Ал кәсіпкерлердің айтуынша, олар тек кеңес қана алып емес, осының арқасында өз ойларын нақты жүзеге асырып жатыр. Мысалы, бизнес жоспарды тегін жасатып алғандар бар. Біз осы салаға бет бұрғаннан кейін бизнес жоспар жазу үшін тиісті мамандар 250 мың сұраған еді. Ал осы орталықтың кеңесшілері заңды есеп тұрғысында кеңесті беруге және кәсіпкерлік жоспарда жазуға тегін көмектесті. Ол 28 бетті құрады және ішінде 17 сызба бар. Қазіргі таңда бізде мүгедек мүсіншілер бар. Осы уақыттың өзінде шахматтық фигуралардың 3 комплектін жасадық. Бауыржан Күлбаевтың жобасы ол сувенирлік цех. Сатылатын барлық заттар осындағы мүгедектердің қолымен жасалған. Алғашқы қадамдары болғандықтан ақша жағы қиынға соққан. Алайда кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында оларға тек бизнес жоспарды жазып емес, сонымен қатар бизнес инновация сайысына қатысуды кеңес еткен. Кеңесшілердің келтірген статистикасына сүйенсек, әсіресе салық, есеп және жалақыны дұрыс тағайындау жөніндегі сұрақтармен көп келеді екен. Кикілжіңдер болған кезде жұмысшылармен мәселені қалай шешу керек, жұмыс орында қалай ұйымдастыру керектігі жайлы, қызметтік ережелерді әзірлеу туралы көп сұрайды. Жалақыны тағайындауды дұрыс белгілеу туралы кеңес алатындар көп. Себебі бизнесті бастағысы келетін азаматтар нарықтағы баға саясатын бақылау жайын білмейді. Алматы қаласындағы екі орталық Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының арқасында жұмыс істеп тұр және жыл соңына дейін қызмет көрсететін болады. Олар 4 консалтингтік компанияны осы жұмысқа тартқан. Оның сарапшылары қазіргі заманға лайықты бизнес әдістерге үйретіп жатыр. Сонымен қатар осы көмекке жүгінбеген бизнес өкілдерін шақырып жатыр. Қызылорда облысында Еуропа қайта құру банкінің арқасында бірден 8 жоба іске асырылып жатыр. Оның жалпы құны 350 миллион ақш долларын құрайды. Сонымен бірге биыл өңірде тағы бірнеше кентке газ тартылмақ. Облыстың ішкі саясат басқармасының қызметкерлері Бейнеу-Базау-Шымкент магистральді газ құбырының арқасында көгілдір отынмен 210 мың адам қамтамасыз етіледі деп хабарлады. 2016-2017 жылдар аралығында автоматты газ реттеу станцияларына 10 миллиард теңге бөлінбек. Сол кезде көгілдір отын басқа да кенттерге жеткізілетін болады. Петропавл қаласында жаңа жылу магистралінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Мәселен, осы уақыттың өзінде құрылыс жұмыстары 4 шақырымға созылған 2 бірдей учаскеде атқарылуда. Жылу магистралін 1 қазанда іске қосады деп күтілуде. Жергілікті билік өкілдерінің мәліметіне сүйенсек, нысан құрылысында қазіргі заманға лайықты энергия үнемдеу технологиялары қолданылған. Осының арқасында жылу мен суды шектен тыс жұмсаудан арылтып, оның қызметі 25 жылға дейін баратыны белгілі болды. Ең бастысы, осындай құбырлар елімізде шығарылады. Бүгінге біздегі бар ақпарат осы. Корпоративтік сектор жаңалықтарын бақылауды жалғастырамыз. 24 кезе арнасымен бірге болыңыздар.